Интернет – бұл мүмкіндіктер әлемі. Бірақ сонымен бірге белгілі бір тәуекелдер бар. Ең алдымен, біз балалардың онлайн кеңістікте әртүрлі қауіптерге ұшырайтынын түсінуіміз керек. Бұл ересектерге арналған мазмұн, зиянкестер, кибербуллинг және басқа қауіптер болуы мүмкін. Балаларыңызбен жақсы құпия сөздердің қажеттілігі және жеке ақпаратты ешқашан бөліспеу сияқты негізгі интернет қауіпсіздігі қағидаларын талқылаңыз. Ата-ана бақылауы балаларыңыздың желідегі әрекетін бақылайды және орынсыз мазмұнды сүзеді. Ашық диалог. Балалармен ашық диалог орнату маңызды. Оларға желіде кездесетін жағдайларды түсінуге көмектесіңіз. Қорытындылай келе, интернеттегі қауіпсіздік жалпы мәселе екенін ұмытпаңыз. Сіздің балаларыңыз онлайн әлем мүмкіндіктерін қауіпсіз және жауапкершілікпен пайдалану үшін сіздің қолдауыңыз бен басшылығыңызға мұқтаж.